Еліміздің демографиясына мол үлес қосып, қазақтың санын артырған, бұл апаларымызға Нұрлыбаев ауыл округінде жасалып жатқан қолдау қарын аштырады. Ауыртпалықтың барлығын жеңе білген аналарымыздың жергілікті билікке өтініші күнделікті жүретін жолын абаттандырып берсе болғаны. Аяғымызды қолайын алшырам, көтерім әкелатымыз аяқ болсын. Көтерсетін адам болса. Не айту бар, мұна көріп тұрсыңдар ғой, айдан анық. Болса, шарасыз кейді отырмыз. Немерелеріміз айтыр, ел алып, агрот-агроттың басыменен барады айтыр. Балдарды арқалап апарамыз мектепке. Мен 25 жылдан бері Мырза кентте больницада істеймін. Мұны аяғым көріп тұр. Кеш былайды, кеш барып, кешіп келем. 30 жыл болды отырғанымызда неше жылдан бері айтамыз, айтамыз, қыста да айтамыз, жазда да айтамыз. Осы жүрісімізді көріп тұрсыңдар ғой көшені. Аяқты көтере алмаймыз, көп балалы анамыз мынау. 60-қа келдік, жүрісімізді көшенің басына шыға алмай. Ең сорақысы мұнда жаяу жүру тұрсын, көлікпен қатынаудың өзі қиямет. Ал біреу ауыра қалса, күре жолға көтеріп жеткізу тіпті қиын. Апалар айтып жатыр. Біз өзім мен қазір 50-ге келсем, 50 жыл осы жерде тұрам. 50 жыл бұл жолдың жол жөнделгенін көрген жоқпыз. Жоқ, қазір мәселен жедел жәрдем шақырды. Жедел жәрдем келмейді. Жолға әкелді, шығар дейді. Жарайды ал. Жеңілдеу бала болса көтеріп шығасың. Бір бәле қып шығасың. Үлкен кісілер болса, толғатып атқан келін болса, қалай болады ол? Жағдай қошы қиын болып кетті. Бұны әкімдер, ауыл әкіміне де барып отырмыз, аудан әкіміне де барып отырмыз. Ешқандай жылжу жоқ. Нұрлыбаев ауыл округінің әкімі әр ауылдың мәселесінен хабардар. Айтуынша, Ырысты ауылында ауызсу мәселесі шешілген. Енді Ақбастау Қырман көшелеріне асфальт төселсе халықтың алғысына бөленетінін шенеуніктерде жақсы біледі. Рет-ретімен істеліп жатыр. Өйткені өткен жылға бірде бір көшеге тас төгілген жоқ. Только асфальт төселді, үш көшеге төселді. Өткен жылға бөлінген Өнімкер елді мекеніндегі Ақтерек көшесіне тас төгілу керек еді, жоспар бойынша қаржысы бәрі енгізілген еді, ол істелмей қалды. Қаржының жетпеуіне байланысты. Ырысты ауылының тұрғындары батыр аналарымызға қамқорлық тек қағаз жүзінде емес, шынайы тұрмыста болса дейді. Өйткені тағдырдың тауқыметін төзімділікпен еңсере білген ақ жаулықты аналарға әкім де, қарапайым халық та өмір бойы қарыздар екенін есте шығармаса. Шынар Оразов, Амантай Өлбеков, Константин Гавшев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.